Өзек судың сағасы, сәлем сөздің анасы, алыстан сәлем берді. Әдепті елдің баласы, ассалаумағалейкум, жаңа күннің тұрақты көрермендері. Армысыздар, отырар арнасының сүйікті көрермендері, ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі баршаңызға құтты болсын. Наурыз жаңа күн деген мағына береді. Ал жаңа күннің жұма бүгінгі шығарылымын Наурыз мерекесіне арнайды. Сондықтан бізде қонақта апаларымыз бен аталарымыз. Қош келдіңіздер, қалдарыңыз қалай, қалай жеттіңіздер. Мереке құтты болсын баршаңызға. Сіздеріңе де құтты болсын жаныңдар. Көңіл күйлеріңіз қалай, Наурызға арналған? Өте жақсы, керемет Наурыз. Көңіл күй жақсы. Жалпы Наурыз деген сөздің өзі біздің мұсылманша жыл басы дейді. Ұлыстың ұлы күні дейді. Қазақ айтып жатады бұндай күндерді. Ұлыс ұлы болсын, ақ мол болсын деген сияқты. Бұл қазақ атадастырдың бұрыннан мерекелеп тойлы есебінде тойлап, нау қыстың өтіп, көктемнің келіп, үстіндегі кеймдердің ауырларын, сыртқы кеймдерді шешіп, женгілденген кезде бас қосып, осында жиындар өткізіп, дастархан басында бірін-бірін құтықтап, мынау жыл өткен сайын адам жас қосады, сол жастарының құтты болғанын айтып, жалпы Наурыз айы той-тойлайтын қазақтың ең бір қуанышты күндерінің бірі ғой. Кезінде ата-бабадан келе жатқан нәрсе, бірақ мынау 70 жыл орыстың боданында болған кездерде ептеп жалпы тойлаудан ұмытылып қалып баратқан жағдай еді. Мынау Қазақстан егемендік алғаннан кейін қайтадан осыған қатысты мынау қазақтың белгілі қазақтың осындай ұлттық дәстүрлерін зерттеуші ғалым, әрі мемлекет қоғам қайраткері Өзбекәлі Жәнібек, Мұхтар Шаханов деген сияқты кісілер осыны қайтадан жандандырып, сол 89-93 жылдардан бастап осыны қайтадан тойлау. Қазір қазақ әр шаңырақта жалпы ауылдың арасында жалпы қала болып, ел болып, Қазақстан болып, бұл күндерді өте бір сондай қуанышты тойлы күндер есебінде тойлап жатады қазақтар. Жәлелдің Наурызда да кешірімшілер күні деп те айтады. Бір-біріне ренжіген адамдар сол күні бір-біріне кешірім сұрап деген. Өткенде осы жақын күнде амал күнін өткізді, көрісу күні. Көрісу күнде құшақтасып, көрісіп, бірін-бірін құттықтап, жас қосқандарын айтып жатады. Сосын жалпы бұл мерекенің бір қасиеті адам арасындағы араздықтың барлығын ұмытылып. Айта беріңіз ары қарай. Осындай бір жақсы күндердің бірі ғой. Наурыздың басына бірінші өздеріңіз өткенде көрдіңіздер, бірінші Наурыз. Мынау алғыс айту күні дедік. Одан кейінгі мынау 13-14-терінде көрісу күндері болып жатыр, амал күндері. Мінекей енді Алла бұйырса ертең осы негізгі жыл санауының басы 21-22 Наурыздың негізгі мерекесі. Ол кездерде жаңағы сол қазақта бұрын айтатын ең бір күннің түннің теңелетін күні. Самарқанның көк тасы ерейтін күні деген. Бір күннің суықтығының барлығы басылып, күннің жылылыққа айналатынның белгісі себінде айтылатын күндер ғой осы күндер. Тамаша енді Наурыз көжеден құйылып жатыр енді. Дәмге қараңыздар, дәмге қараңыздар. Наурыз көжеден. Наурыз көже туралы бір кішігірім айтса. Мені де сол сұрақ шынында қызықтырып тұр. Ерекше бір тарихы бар ма негізі бұл ұлттық тағамның да? Ерекше бір тарихы бар рас. Қазығұрттың басында келе қалған, ол әуе болмаса неге қалған деген қазақта сондай бір жақсы сөз бар. Ол бұл көже туралы сол неде айтылған Нұх пайғамбарымыз кемесі барып сол Қазығұрттың басына қонған екен. Сол кезде жаңағы ол кісі Нұх пайғамбарымыз апаттан топан судан аман қалғанына жаңағы шүкіршілік етіп құдайы тамақ бермекші болады. Сол кезде қараса жаңағы кемесін барып қараса кемесінде бір 3-4 құрт жаңағы жүгері бір ұсқана бидай бір жапырақ қана жаңағы ет қалады. 7 түрлі тағам ғой, су, тұз, сол 7 түрлі тағамды алады да мынаны қазанға салып асыңдар. Сөйтіп қазанға салып асаттағыны
жаңағы Алла берекесін берсін деп жаңағы шайқаған қазанды қозғаған сайын Алла берекесін берсін деп Аллаға жаңағы Тәңірге жаңағы жалына береді. Сол кезде Алла Тағала құлағына шалынып Алла Тағала айтады. Мінекей көрдім бе мені атымды айтып ұлықтап атыр. Мына кісілердің қазанында береке болсын, менің Кәусар суымнан тамызыңдар дейді ғой. Сөйтіп барып Кәусар суды жаңағы қазанға тамызғанда қазанда береке пайда болған екен. Мәссаған. Сөйтіп Нух пайғамбарымыз жаңағы құс бар ма, тірі жәндіктері бар ма, осы бар неткен екен. Қойдырған екен де. Содан жаңағы көжеміздің несі ырысы жаңағы құты деген сондайдан пайда болған екен деп жатады. Енді бұл халықтың аузынан естілген маңыз әңгіме. Енді мүмкін оның кішкене болса да шындығы бар шығар енді. Берекелі ас деп айтамын, бостай мен шығармын мүмкін. Өзіңіз аузыңызда тағы да бұны айтады ғой анау. Қыстан шыққан кезде енді әрқайсында бір қазық алады, не қалады, соны әйелдер әкеп әрқайсын салып, ісіп пісіргенде оның осы алдында бірінші көкке құяды ғой, жер тоймай, ел тоймайды деп. Содан кейін барып, одан кейінгісін ішкізеді. Осы жерде осы Самарқанның тоқтасы еріген кезде шоқ жұлдыз туылады. Осы 14 мен 13-ші күннің аралығында дейтін әкелеріміз бұрыннан қалған. Сол кезде осыны одан кейін осы осы қыстан енді шөлдеп тарығып шыққан кезде балдарға осыны тойдырып ішкізсе екі күн үш күн ішкізу керек екен. Сонда иммунитеттері көтеріледі екен. Жаңағы әйелдердегі болған аурулар, ер адамдарда болған аурулардың бәрі осымен жойылады екен. Емдігі бар екен де, шипа болады. Сонда біздің наурыз көже тамақтан бөлек шипалы тамақ деп те айтсақ болады. Ішінде бәрі бар ғой дейді. Наурыз мерекесі 21-22 күні тойланады. Сол не себеппен 21-22 күні? Күн мен түннің теңелетін күні көрді. Күн мен түннің теңелетін уақыты. Бар тіршілік оянатын күні. Мынау жердегі мысалға анау шөптің шығуы, гүлдердің шығуы, жалпы бүкіл тіршілік құрт-құмырсқаға дейін оянатын күні. Күн мен түннің теңелетін күнді. Сол күнді 21-22-нен бастайды. Бұл қазақ үшін жыл санауының басы. Но тамаша, наурыз көжеден бөлек біздің әрбір тағамдарымыз, құртымызға дейін, майсөкке дейін әрбірінің өзінің бір тарихы бар, иә? Мынау мысалы тарыны айтып берсеңіздер, қандай бір тарихы бар дегендей ел аузында. Тағамды қасиетіне бөлек шынымен оның да негізі емдік пайдасы бар, иә? Одан бөлек талқанның да барлық негізі ұлттық тағамның әрқайсына тоқталар болсақ. Аяқ уақытта аталарымыз жеген кішкентай жер болса да ол тары өте суды көп пайдаланады су жатады түбінде сонда ол тарыны өсіріп жаңағыны орып әкеліп жаңағы аталарымыз түсіреді түсіріп оны шешелеріміз жаңа суырып әдеппен тазалап құстан қоруды айтсаңшы иә сөйтіп жаңағыны тазалап алады дағы жаңағы суырып қуырады оны қуырып осындай дәсақанға қояды келіге түйеді келіге түйетінбіз талқанға келіге содан кейін оны әдемілеп жаңағы келіге түйіп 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 алып тазалап алады да мынандай кесеге қойып шай ішкенде өсіп қояды сөйтіп оны үстіне шайды құйып соны ішеді оны өте адамға организмнің ағзасына өте пайдасы бар содан одан талқан істейді талқанды кәдімгі мына кісілер айтпақшы баяғыда диірмен тартатын болатын сол диірменменен тартатын істейді біз бала кезіміз бізге салып береді ұн қылады жаңағы сөйтіп ол талқанды әдемілеп не істейді әдемілеп жаңағы майға майды қосып әдемілеп желдетіп мынау ана талқан содан пайда болған оның адамға ағзасына өте пайдалы оның ішінде тамақ болады ораза кезінде көбінесе осы тарыдан талқан қарып жейді адамның денесіне қарны ашпайды тоқ жүреміз сонда тоқ жүреді
Тамаша. Сиз оразатынды көп кисилер болсун ишиге. Энди ар бир үйдө осындай миндетти түрдө Наурыздарга салатын тагам бар сыякты. Ар бир үйдө салатын өз бир дәстүр бар, я, калмайтын. Сол сыякты кешеге көрсө күнү сыякты умутулуп бара жаткан дәстүр бар. Бирок энди аны бири билсе, бири билмейт деген секилди биздин оюнда оңтүстүк өңүрдө кейинки убакта кеңирек колдонуп келе жатır. Сол сыякылды умутулуп бара жаткан дәстүрлөргө токтолсак. Неше түрлү дәстүр бар, биз биле бермейтин жаштар көп мән бере бермейтин. Негизи өзүңүздүн отбасыларыңызда, үйлөрүңүздө кандай дәстүрдү устанасыздар, кайсыган мән бересиздер? Аса көп мән кайсына түшөт деген. Аса көп мәнди. Биз энди казакбыз го, ар казактын үйүндө конак жайлы болот. Менин бир эмес эки келиним бар, экөө да бирөө митбеке, бирөө тәрбиеше. Үйгө конактар келгенде ас коёбуз. Ас конактар кайтып болгондон кийин сәлемин салып үлкен кишилер оган бактасын береди. Сондай салтымызды биз өзбейбиз келиндерибиз. Үйдө орамалдарда да азанда туруп сәлемин салады бизге. Биз бактылуу бол деп акылыбызды айтып өнөгөбүз өтүп отурабыз. Бизде дәстүрүбүз бар. Казак дәстүрүнүн баарын мен өзүмдө үлкен жерден келип, үлкен отбасына келгенмин. Сол өзүбүздүн кийинки келин, шөбөрө келин, келин, немере келиндер деген бар уже. Барлыгы дәстүрүн баарын устайды. Мына менин экинчи келиним. Ар кайсы ана бурун айтатын эди го 4-5 балалы болмай, белди айыл болмайсың деп. Ога дегенге дейин биз мойындамайбыз. Энди балдар энди өсүп, бала туугандан кийин барып, мойындап, сонан кийин барып мына энелер катарына кошулат. Кошулду, элди энди кошулуп жүр. Айтпасам сол келин, келин өздөрүнүн өзү орундарын биледи. Сонсуз аткарады. Өздөрүнүн орнун биледи. Биз энди колумуздан келгенче энелик өнөгөмүздү көрсөтөмүз го. Сонун кийин аны көргөндө келин Өзімізге абысындарымыз үйреткен. Біз енді өзімізден келіндерге үйренеміз. Дәстүрдің барлығын ұстаймыз. Тамаша, мынау енді бізде құрт туралы, мына дәстүрден құрт тұр. Құрт туралы сіз айтып келдіңіз мынаны. Құрт туралы айтып, құрттың қандай пайдасы бар? Құрттың пайдасы өте көп. Оның бір историясы бар, ой, тарихы бар, тарихы бар, бірақ ол тарихын айту ұзағырақ болып тұр. Бер жағынан, бер жағынан. Сол бұл құртты біздің қазақ білмейтін мұсылман жоқ қой енді бұл қалай жасалатынын. Сиырды сауамыз, сүтті пісіреміз, айранды ұйытамыз, оны сүзге жағы қалтаға құйып, сары суын бөлеміз дағынып құрт жасаймыз. Бұл құрттың өте ағзаға пайдасы көп екен. Бізге де бұл қарны аш адамға өте керемет азық екен. Сол себептен бұл құрттың да өз орны бар, әр тағамның өз орны бар ғой. Біздің мұсылман халық өте керемет халық болған ғой. Барлық нәрсені есеппенен біліп жасаған. Енді өстіп, дастарханның басында жиналғанда үлкен кісілердің ән салатыны бар еді. Осы жерде мерекелік көңіл-күймен бір әңгіме айтсақ. Құртқаға байланысты жалпы қазақтың мынау тағамына келетін болсақ, қазақ төрт түлік мал баққан. Сол төрт түлік малды өзінің тіршілігіне, ас-ауқатына жұмсаған. Соның сүтін, түйенің сүті болсын, сиырдың сүті болсын, жылқының сүті болсын, биенің. Бұның барлық өздерінің қасиеттері бар. Құрт негізінде солардан жасалынады. Мен жақында ғана оқыдым, құрттың төрт түрлі ауруға тікелей пайдасы бар екен. Төрт түрлі. Сосын кешегі қиыншылық кездерде осы бір құртпен өмір сүрген кісілер бар ашаршылық кездерінде. Мынау кешегі Октябрь революциясынан кейін біздің 30-шы жылдары қазақтың бетке тұтар қаймақтарының бәрін қалық жауы деп атып, олардың әйелдерін барып қамаған. Сол қамағанда қазіргі мынау Ақмола облысы Алжирде түрмеде жатқан кезде қыстың күндері ашық далада тек қана ана тікенсінмен қоршап қойған аш жатқан әйелдерге сөздегі әйел мынау кешегі белгілі кісілердің тұлғаларына. Сол сол жердің балдары аналарды келіп көреді екен, жанашырлық жасап аш жатқандарын көріп, аналарды жақтырмаған келіп аналарға тас лақтырады екен. Жақтырмаған сияқты тас лақтырады екен. Сол тас емес, ол тас деп анау тұрған қарауыл қарап тұрған кісілер тас деп түсінеді екен, ол тас емес, құртпен арақтырады екен. Сол құртпен, сол құртты алдында аналарда түсінбей қалып, кейін қолымен ұстап көріп, аузына енді дәмін татып көргеннен кейін сол құртты жеп,
көп адамдардын аштан өлмөй калууна себеп болгон дейди. О курттун касиеттери сондай. Сол себепти де, я улуттук тагамдын ичиндеги эң бир басты ролду ойнойтун деп айтсак болот. Езиди го. Курттун неси чыгады суу. Сону азан кезде акелерибиз бир пиала ичип алатын да кеге берет. Кешке дейин. Şöyle borat jüre beret da. Ama tok Fatim apa gel siz bastanız endi. Au dej berek, au demeydin kazak yok koy apa. Ay ne olay. İyi iyi. Sulu samarin jaylavay. Ömürden barma baylavay. Ay kelgende ölgende. Ömürden barma baylavay, sol samar elden şaylavay, ömürden barma baylavay. Ölen şeyler ölgenday, erdesine sayo. Sol samar elden şaylavay, ömürden barma baylavay. Sol say baran ölende, kayday damano. Nağrız koyun bol çelden, boğa şatkan dayay. Sol samar elden şaylavay. Ömürden barma baylavay, sol samar elden şaylavay. Ömürden barma baylavay. Rahmet. Ya apam sizge aytıp atır edi, jasıñızga karap. Жүрттің сендей қыз әлі күйеуге де тиген шығар. Апамның дауысының өзі әлі қыздың дауысындай екен. Иә. Енді осы тұста біздің көрермендерге отырар анасының көрермендеріне айтар ыстық ықылас тілектеріңіз болса мерекеге қарсы. Мархабат сөз өздеріңізде, ата. Енді ол әр мереке қуаныш қой. Сол қуанышқа жиналғанда жағы кеше Наурыздың бір күні алғыс айту күні содан жалғасып келатыр. Мынау кеше 14-ді амал күні көрісіп жатырмыз. Ертең Алла бұйырса 21-22-сінде тойлаймыз деп жатырмыз Наурызды. Бұл қуанышты күндерде тек қана көріскен кісілер, кездескен кісілер бір-бірімен сәлем беріп, сәлем алысып тұрып, өздерінің жақсы сөздерін, тілектерін, үлкен кісі, қария кісілер батасын беріп жатады. Келіндер сәлем салып, сол жағдайды пайдалана отырып, бүгін мынау осы ұлыстың ұлы күнінің қарсаңында дастарханның басында бас қосып отырмыз. Бүкіл өзіміздің осы оңтүстік Қазақстан облысы бұрынғы оның кезіндегі орталығы болған Шымкент қаласы қазір Қазақстандағы халық санынан үшінші мегаполис атанып отырған үлкен республикалық дәрежедегі қала өзіміздің жерлестеріміздің барлығын ұлыстың ұлы күнімен құттықтап дендерінің сау болып отбасыларының аман болып ұрпақтарының қызығын көріп Алла тағала патшаға сабыр беріп елге тыныштық берсін деп тілек білдіреміз. Әумин. Сіздерге отырар телевидениесіне біз үлкен рахмет айтамыз. Мынау еңбектеріңіз жана берсін, өсіп өне беріңіздер, көркейе беріңіздер. Біздің Шымкент халқының өте көрнекті жаңағы жүргізуші болыңыздар, сіздерге тілеріміз сол. Амандық болсын, Наурыздан Наурызға аман есен жете берейік. Дұрыс. Қазақ бақытты болыңдар, балалар. Өмір жастар ұзақ. Алла бағын берсін, дәулет берсін, қажымайтын қайрат берсін. Ашық аспанын берсін, ашық аспанның астында қабақтарының әрдайым күлкіменен жадырап, жайлап өсіп өне беріңдер. Мына істеріңнің жемісін жеңдер жұмыстарыңның. Бақытты болыңдар. Сендер де біздің жасымызды жасап, сендер де біз құсап, қартайған кемпір жоқ болыңдар. Мен айтқандарыңыз келсін. Ата, бата бересіз ба? Бісміллә рахман рахим, Алла құдайым. Алла құдайым. Алла кем құмасын.
Dasarhan'a bereke versin. Denge sağlık versin. Jan'a baylık versin. Amanşılıkta, jıldan jılga aman esen. Jaksılıkta, kuanışta basımız kosulup, keleşi jılda, osunda Ak Dasarhan'da, moşılıkta, amandıkta basımız kosula versin. Amin. Sizlerge rahmet olsun da kelip bizge suhbat bergenlerinizge. Arine. Arine. Özümün jüreğimden çıkan endi. Oqıңız, oqıңız. Oqıңız, oqıңız. Әз Наурызым төрге шып, қонағымдай қадірлі, қадамың құт елге нық, берекемсің сабырлы, татулығы халқымның сан салтынан көрінген, жағдайы жақсы, жалпының шат көңілі төгілген. Кел жаңа жыл. Жаңа жыл, кел жаңа жыл жыл сайын, нұрын шашып бақыттың қарсы алуға біз дайын, шашуын шашып жақыттың. Тағы да рахмет келгендеріңізге, аман болыңыздар, ауырмаңыздар. Сізде асыл қарияларымыз бар да, біз де жайнап жадырап өмір сүре береміз. Мерам. Наурыз құтты болсын. Наурыз мейрамы құтты болсын. Қадірменді көрерме, біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі қонағымыз студия төріне жайғасты. Ендеше таныс болыңыздар. Бізде қонақта Қаратау дәстүрлі өнер мектебінің директорының оқу ісі жөніндегі орынбасары Гүлжан Орынбекова. Қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Мереке құтты болсын. Рахмет. Әрине, мереке құтты болсын. Аз наурызымыз Ұлыс оң болсын, арыс мол болсын осы жылы, халқымызда молшылық пен тоқшылық заман болсын. Айтқаныңыз келсін. Пиылысына дәстүрлі мектеп бір жылға толып жатыр. Енді осы бір жылдың ішінде аз ғана уақыт болса да көптеген жетістікке жетті. Енді ұлттық өнерді дәстүрлі дәріптеп жүрген мектеп болғаннан кейін осы Наурыз мерекесін ерекше атап өтетін шығарсыздар. Жалпы мерекеге дайындық қалай?
Өте орынды сұрақ қой деп ойлаймын. Рахмет әрине. Дәстүрлі мектеп атын өзі айтып тұр. Қаратау дәстүрлі өнер мектебі деп. Осыдан бір жыл бұрын 2021 жылы наурыз айында ашылған болатынбыз. Биыл бір жылдығын атап өттік. Осы қала әкімінің өзі Мұрат Әйтеновтың қолдауыменен ашылған болатын. Директорымыз осы республикаға танымал айтыскер ақын Біржан Байтуов болады, дарын сыйлығының иегері. Енді дәстүрлі өнер деп өзінің аты айтып тұр. Осы дәстүрлі өнер бағытындағы барлық сыныптар бізде жұмыс жасайды. Негізгі мақсатымыз әрине осы өзіміздің ұлттық рухани құндылықтарды насихаттау, дәріптеу, оның ішінде дәстүрлі өнерді, салт пен дәстүрді, әдет пен ғұрыпты насихаттау бүгінгі жас ұрпақтың бойына сіңіру ғой. Қанша мыңдай сынып бар? Үйірмелер деген ғой. Иә, иә. Өнер мектебі болғаннан кейін енді мектеп жасындағы балаларды біз қамтимыз. Негізінде мектебімізде екі бөлім жұмыс жасайды. Дәстүрлі өнер бөлімі және көркем шығармашылық бөлімі. Дәстүрлі өнер бөлімінде негізінде өзіміздің ұлттық аспаптар. Домбыра, жетіген, қобыз, оның ішінде жаңа қыл қобыз, прима қобыз. Сонымен бірге Сүгір атындағы шертпе күй сыныбымыз бар. Осы Қаратау мектебінің негізін қалаған. Одан кейін Майлықожа атындағы айтыс сыныбымыз бар. Дәстүрлі ән, ән домбыра. Жалпы Шамшы атындағы ән сыныбымыз бар. Айтып қарап тұрсаңыздар, барлық дәстүрлі өнердің бағыттарын, қырларын қамтығамыз. Осы әр түрлі бағыт бойынша, қателеспесем, 127 жүлдегер бар, осы бір жылдың ішінде. Бір жылдың ішінде енді балаларымызды тез жинап үлгердік. Былтырғы оқу жылының соңында ашылдық. Как раз карантин болатын ол кезде. Карантин кезі болса да, біз сонда балалармен жұмыс жасап, жалпы қала жұртшылығын өзімізге тартып үлгердік. Бірқатар балалар осы уақыт аралығында жүлдеге қол жеткізді. Оның ішінде халықаралық, республикалық, облыстық, қалалық байқауларға барып, жүлдегер атанып келді. 127 жүлдегерлер еді. Соған қарағанда балалардың ынтасы, өнерге деген ынтасы бейім. Әрине, балалардың жалпы халқымыздың қазір өнерге деген бет алысы, бет бұрысы өте ерекше. Ынтасы да зор. Ата-аналар өздері іздеп келіп, балаларын жетектеп келіп, баланың бойында осындай қыр бар еді, осындай бір таланты бар еді, дарыны бар еді деп өзіміздің үйімізде аталарымыз домбыра тартатын еді деп әкеп жатыр балаларды. Балалар жаман емес, келе салысыменен алып кетіп жатыр. Енді ел іші өнер кеніші дейді. Елдің ішінде өнері бар, таланты бар, дарынды балаларымыз өте көп қой. Ұстаздарымыз солардың қарын ашып жатыр. Енді бір ерекше бір айтып кететін жағдай, тың бастамалардың бірі біздің мектебімізде зере дәстүрлі тәрбие сыныбы бар. Осы қаламызда, айта берді республикамызда алғаш ашылып отқан сынып шығар деп ойлаймын. Бұл сынып негізінде қыз балалардың тәрбиесімен айналысады. Қыз балаларымызды осы ұлттық дәстүріміздің салтымен, ұрпын, әдетін, дәстүрін бәрін қыздардың бойына сіңіреді, өзінің құндылықтарды сіңіреді. Енді қыз тәрбиесі деген өздерің жақсы білесіздер, бұл ұлт тәрбиесі. Қыздарымызды қол өнерге баулайды сол жерде. Әсіресе мына халқымыздың құрақ-құрау, кесте тігу деген секілді қалып бара жатқан, кенже қалып бара жатқан, ұмыт болып бара жатқан сондай қол өнерді дамытып осы сынып үйретеді қыздарға. Ал енді қай сыныпқа, қай өнердің түріне балалар немесе олардың ата-аналар қызығушылық білдіріп жатады? Қай өнерге қызығып келіп жатады балалар? Енді ерекше сұранысқа ие сыныптардың бірі ол әрине домбыра сыныбы. Өйткені жаным да қазақ, тәнім де қазақ, әнім де қазақ деп жүрген қазіргі жас ұрпақ бірден домбыраға лап берді. Домбыраға сұраныс өте жоғары. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра дейді ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Жайдан жай айтпаған екен, өзі қанымызда тулап жатқан дүние ғой ол. Баяғыдан ата-бабаларымыздан келе жатқан, бізге аманат болып, мұра болып келе жатқан аспап. Сондықтан домбыраға өте сұраныс көп. Тамаша, мынау енді алға қойған жоспарларың жайлы бір кішігірім айта кетсеңіз. Иә, мереке қарсаңында қандай іс-шаралар өтіп жатыр? Енді наурыз мерекесі бұл өте көне ежелден келе жатқан шығыс халықтарының барлығы тойлайтын мереке. Әрі наурыз бұл жыл басы, әрі мынау халқымыздың салты мен дәстүрі, әдеті мен ғұрпы көрініс табатын мейрам. Әрі наурыз дегеніміз бұл табиғат ананың ояну кезі. Қарап тұрсаңыз, айналамыздағы бүкіл табиғат оянып жатыр, жер ана оянып жатыр дегендей. Көктен төгіп, жерден өнетін кезі негізінде. Сол 21 мен 22 күні күн мен түн теңеліп, бүкіл табиғат атаулы оянып, жерге бір
керемет ырзык несібе төгілетін кез ғой. Сондай осы мейрамның өзінде біздің барлық халқымыздың дәстүрлері, әдет-ғұрпы паш етіледі. Сондықтан біз енді дәстүрлі өнер мектебі болғаннан кейін осы Наурыз мерекесіне біз ерекше үлес қосайық деп, Наурыздың бірінен бастап 30-ына дейін біз түрлі іс-шаралар қойып бастағанбыз осы. Мектепте жоспар құрып, әр сынып өзінің Наурыз мерекесін атап өтіп, сонда балалар жетістіктерімен бөлісіп, өнерлерін көрсетіп, ата-аналарымыз үлес қосып, осындай кең ақ дастархан жайып, шыны керек сол бірінші Наурыз алғыс күнінен бастап мектебімізде күніге Наурыз тойы тойланып жатыр. Бір шетінен бүкіл халықтық, бұқаралық сипатқа ие болсын осы мерекеміз. Жастарымыздың санасына сіңе берсін осы мерекеміздің құндылықтары деп. Осындай жақсы бастама бастады директорымыз Біржан Байтуып. Біз қолдап, сонымен барлық сыныпта ұстаздарымыз бар, ата-аналарымыз бар, балаларымыз бар. Күніге осындай дастархан жайып, өздерінің өнерлерін ортаға салып көрсетіп, түрлі жаңағы бастамалардың. Біздің де бағдарламамыз соңына таяқ қапты. Енді осы тұста көрермендерге айтар ыстық ықылас тілегіңіз болса, мархабат, сөз кезегі өзіңізде. Енді жалпы көпшілік қауымға, қадірменді халқым, бүгінгі аз Наурыз мерекесі құтты болсын. Осы жыл молшылық жылы болсын. Құда қаласа халқымыз ырысты, ынтымақты болып, елімізде бейбіт заман болып, жастарымыз өнегелі тәрбиелі болып, ата-аналарымыз дұрыс тәрбие беріп балаларға елімізде бір тоқшылық, молшылық заман болсын. Сіздерге де үлкен келгеніңізге алғыс білдіреміз және өнер мектебіне қазақ өнерін жаңғыртып жүрген үлкен табыстар, толағай табыстар, шығармашылық, шабыт тілейміз. Аман болыңыздар, бар болыңыздар. Әлемдік деңгейге шыға беріңіздер деп тілейміз. Мереке құтты болсын. Армысыздар, баршаларыңызға Наурыз мерекесі құтты болсын. Дастарханымыз тек қана жақсылыққа, қуанышқа, молшылыққа жайыла берсін. Жылдан жылға, Наурыздан Наурызға аман есен жете берейік.
Қадірменді көрерменіміз, тікелей эфирдеміз, бүгінгі қонағымыз студия төріне шайғасты, ендеше таныс болыңыздар. Бізде қонақта Шымкент қаласы бас имамының орынбасары Мұхамеджан Естеміров. Аға, қош келдіңіз, мереке құтты болсын. Қалыңыз қалай, жеттіңіз. Жақсы, рахмет. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, құрметті халайық. Мынау Наурыз мерекесі құтты болсын. Мынау кең шаңырақ Отырар телеарнасында бүгін келіп отырмыз, иншалла. Ерекше форматта, ерекше бір жағдайда екен. Наурыз құтты бола берсін. Аға, енді осы мерекенің маңызына тоқталсақ, тіндегі орнына тоқталсақ. Жалпы, Наурыз мерекесі бұл діни мереке емес, ұлттық мереке, ұлыстар мерекесі есептелінеді, бірақ діни үндестігі бар. Наурыздағы жаңағы іс-шаралар, атқарылатын амалдардың барлығы да сайып келгенде осы діни амалдар саналады. Сондықтан діннен алыстатудың қажеті жоқ. Бұл біздің қазақтың салт-дәстүріне біте қайнасқан, сабақтасып кеткен дүние деп айтуға болады. Сондықтан бұл өте бір пайдалы біз үшін. Бұның көптеген атқаратын жұмыстар бар. Мысалға тал егу дейміз, зиярат жасау, көңілін аулау, бір-бірімізге ас ұсыну, сыйлық беру деген секілді, ата-аналарымызға жаңа құрмет көрсету деген сияқты. Рахмет. Наурыз көже деп отырмыз. Бәрекелді. Мінекей осындай Наурыз көже деген секілді, осындай дүниенің барлығы да осы біздің мерекеде орны бар, көрініс тапқан. Кейбір жаңа жылдарда, мысалы ағаш қырқатын болса, бұл жаңа жыл ағаш екенбіз. Қандай керемет, табиғатқа да бір үлес қоса дегенбіз да. Сондықтан бұның біздің Наурыздың, біздің мерекеміздің өте ерекшелігі осында деп ойлаймын. Енді аға, осы Наурыз мерекесінде, осы мереке қарсаңында қандай бір ізгі амалдар жасаған дұрыс? Енді Наурыз негізі нағыз жақсылық жасайтын уақыт деп айтады ғой, жақсы істер жасайтын. Негізі неге басымдық берген дұрыс? Жалпы бұл мерекеде басымдық берген бірлікке. Халықтың ең бірінші бірлікке мән беру, ынтымаққа мән беру керек. Араздасқан кісілер татуластыруға ошаған мән беру керек деп ойлаймын. Пайғамбарымыздың жалпы ғұламалардың сөзі бар ғой, жалпы білесіздер. Қағбаны, яғни бір адамды, екі адамды ортасына от салып ажырататын болса, ол қағбаны бұзып тастағандай күнәһар болады деген. Ал енді қайсы бір кісі мұсылман адамды, жалпы ерлі зайыптыны татуластыратын болса, мысалы айтқанда, ол қағбаға бір қыш қалағандай сауапқа ие болады деген екен. Сондықтан осындай мереке күндерін бір бірімізге құттықтап, бір бірімізді сыйлап, осындай бір көңілді жүретін мереке деп есептейміз. Мынау бір нәрсе айтқым келеді, Самарқан тасы еріп дейді ғой. Наурызда Самарқанның тасы еріді дейді. Біздің ата бабаларымыздан қалған сөз бар. Бұл былайша айтқанда Самарқан тасына теңелген себебі мынау қатып қалған жүрек, тастай жүрек сол осы күндері жібіп бір бірімізге мейірім шапағат оянсын деген мағынада айтылған нәрсе ғой негізі. Түптеп келгенде да. Сондықтан осы эфирді пайдаланып айтқым келеді жалпы халыққа. Өкпе ренішті бәрін тастап, бүгіннен бастап алға тек қана жақсылықпен, ізгі ниетпен, мына қатайған жүректерімізді жібітіп, мейірімділікке, жақсылыққа, ізгілікке жұмсаса екен деген ниетіміз бар. Міне жаңа Самарқанның көк тасы ерді дейді ғой Наурызда. Міне бұның түпкі айтар жаңа ойы, идеясы осыда деп ойлаймын. Сондықтан яғни берер көп, берер көп. Наурыздың пайдасы көп, зияны жоқ дейсіз ғой. 100% деп айтуға болады, адамзатқа пайдасы бар. Қай жағын алып қарасаңыз да, мәдени жағын алып қарасақ та, діни жағын алып қарасақ та, рухани жағын алып қарасақ та, адамға жан жақты пайдасы бар. Қандай керемет. Бұны біз әлі де дамытуымыз керек деп ойлаймын. Бұл қазіргі кезде мысалға балаларымызға сыйлық беруден бастасақ, біз солай Наурыз тәттісі деген бір жақсы бастама көтеріп жатырмыз. Енді жаңа жылдарда жаңа подарка береді ғой. Наурыз тәттісі деген солай қорапшаға салып, сол балаларға мектеп жасындағы балалар, балабақшадағы балалар бар, соларға бір сондай ұйымдастыру мәселесін біз жасап жатырмыз мешіт тарапынан. Бүгін жұма күні құдай қаласа, жұма намазынан кейін мынау біздегі мынау орталық ақ мешітте осы Наурыз мерекесін атап өтпекшіміз. Арнайы киіз үйлер тігіліп, ұлттық ойын түрлерін, қол күрес, қой көтеру, сол секілді ойындарға, арқан тарту деген секілді ойындарға бүгін сонда кезек бермекшіміз құдай қаласа. Көрермендерге айтамын, уақыттарыңыз болса сол мешітке келіңіздер, жұма намазынан кейін дереу басталып кетеді. Сол біздің ұйымдастырған шараны көрсеңіздер. Қой көтеру деген шара өте рекорд, алдыңғы осы пандемияға дейін, осы анау індетке дейін ұйымдастырған болатынбыз. Сонда біздің бір бауырымыз 280 рет қойды көтерді. Мәссаған. Рекордты деп айтты сол кездегі жаңа төрешілеріміз. Сондай бүгінде сондай бір жақсы рекордтар жаңарады деген ойдамыз құдай қаласа. Жалпы осы мерекенің бізге адамзатқа беретін пайдасы көп.
Энди осындай ұйымдастырылып жатқан шараға қатысам деушілер көп пе? Енді Наурыздың қарсаңында барлық мекемеде, енді мешіттерде де жаңа 30 күн ойын, 40 күн той тойланып жатады. Осындай жаңа спорттық іс-шаралар бар, жаңа қой көтеру сияқты балалардың арқан тартысы деген секілді. Соған қатысам деп ниет білдіріп келіп жатқандар қаншалықты көп? Өте көп деп айтуға болады. Мынау пандемиядан кейін көп адамдар үйінде отырып қалды, мешітке бара алмай қалды, мешітке жабық болды деген деп ойлаймын. Жалпы құлшыныс өте жақсы, құлшыныс керемет. Халықтың көңілін көтерген дұрыс болады деп ойлаймын. Еңсесін түсіру керек, көтермелеп, оларды жаңа өмірге деген құштарлығын артсақ деген ниет қой жалпы біздің басты мақсатымыз осы. Керемет. Енді жалпы бұл жаңа айтып кеттіңіз ғой сұрағыңызға тағы қосымша. Жалпы бұл Наурыздың Наурыз көже деген нәрсесі бар, білесіздер. Наурыз көжеміз. Наурыз деген кезде бауырсақ пен көже елестейді. Онсыз мүмкін емес қой жалпы. Наурыздың символы деп айтсақ болады. Көже бұл Наурыздың символы. Енді сол Наурыз көженің шығу тарихы сонау Нұх пайғамбарға барып тірелген. Өздеріңіз білесіздер, жер бетін су басып, топан су басып, Нұх пайғамбардың кемесі 6 ай тоқтайтын жер таппайды. Күндердің күнінде жерге тоқтап, бір төбенің басына тоқтап, аман қалған халыққа Нұх пайғамбар жаңағы кемеде қалған жәшіктің түбінде, қаптың түбінде қалған там-тұм дәндер бар ғой жаңағы. Ус-ус дәндер болады ғой. Оның ішінде арпа да бар, бидай да бар, жүгері де бар деген секілді. Солардың барлығын қазанға салып, бәрін су құйып, оны қайнатып, сол аман қалған халықтарға береді. Бұл ашура тағамы дейді арабтарда. Түріктерде ашура тәттісі деп аталады. Бізде Наурыз көже дейді. Түбін қазсақ, Нұх пайғамбар барып тіреледі деген да. Яғни шүкіршілік тамағы. Қыстан аман есен осындай көкке іліндік деп жаңағы біздің бабаларымыз жасайтын шүкіршілік тағамы екен бұл. Наурыз көженің екінші аты шүкіршілік тағамы деген да. Сондықтан бұл рухани пайдасы, медициналық жағынан пайдасы, бұның ішінде дәрумендер өте көп. Ағарғаны бар, ішіндегі дән дақылдары бар. Бұны жаңағы қыстан шыққан адам кішкене күш болады, былайша айтқанда денесіне қуат береді деген мақсатта осындай біздің бабаларымыз жасап келген. Біздің қазақтың ұлттық тағамдарының негізгісі бұл. Сондықтан бұны дәріптеу керек, тек қана Наурыздың уақытында ғана емес, басқа уақытта да ішетін болсақ, денсаулыққа көп пайдасы бар екен бұның. Басқа айларда да, жаздың күндерде де, кез келген уақыттарда жасап, бала шағаға, достарымызға беріп отырса, ол қандай керемет деп ойлаймын. Тағы да бірлік тағамы десек те болады. Барлық ас осы бір қазанға қайнайды, барлығы бір қазаннан ауыз тиеді. Өте символдық, жаңа өзіңіз айтқандай, бұл өте жан жақты деп айтуға болады, көрдіңіз бе? Бәріміз, бізді Қазақстан көп ұлтты ел деп аталады жалпы. Көптеген ұлыстар бар. Солардың барлығы бір жерге болсын, бір қазанда бір жаңа ниеті түзу, жаңа бір мақсат деген секілді ғой. Көрдіңіз бе? Сол секілді біз жаңа жоғарыда айтып кеттім, бұл бірлікке шақыратын тамақ. Бірлікке насихаттайтын мейрам. Сондықтан бұл берері көп. Бұны әлде де дамыту керек. Біздер енді мынау Түркістан, Шымкент бір аймақтамыз ғой жалпы. Мына қазір Түркістан облысының біздің әріптестеріміз осы Наурыз қарсаңында қазір де болып жатыр, көкпар ұйымдастырып жатыр. Біз енді Шымкентте көкпар ойнайтын жер ыңғай емес. Түркістан облысында ыңғайлы жер өте көп. Сол жерде жаңағы халыққа, жастарымызға әсіресе ер мінезді болсын, күшті болсын, қайратты болсын деп сондай көкпар ұйымдастырып жатыр. Оның нәтижесі де жаман емес. Біз сол секілді бұны керісін дамыту керек, ары қарай күшейтсек деген бізде жоспарлар бар, құдай қаласа. Енді аға, Наурыз мерекесі кезінде дәстүрге, әдет ғұрыпқа, жөн жоралға бір ерекше мән беріліп жатады. Бірақ енді осының ішінде ұмыт қалып бара жатқандары да бар. Жалпы қай дәстүрге осы мерекенің тұсында ерекше мән берген жөн? Ең үлкен нәрсе бәте алған дұрыс болады. Бұл мерекенің бір нәрсесі бата алу. Үлкен қариялардан, үлкен апалардан, өзіңіздің ата-анаңыздан бата алсаңыз қандай керемет та. Солардың разылығын алу, міне бұл мерекенің бір тағы бір ерекшелігі. Солардың ризалығын алу. Өз негізінде ата-ананың дұғасы қабыл деген ғой. Ата-ана қарғыс айтса, ол да қабыл деген. Сондықтан ата-аналарға айтатынымыз осында мерекеде балаларыңызға бата беріңіз. Енді балаларыңыз сізден ұялып сұрамауы да мүмкін. Қолыңыз жай деп, жаңа осындай дастархан басында болсын, басқа жерде болсын, жаңағы балаларға бата беріп көру керек. Ізгілікті жұмыс істеу керек екіншісі. Мынау рахмет деген сөздің өзі үлкен бата. Мысалға енді қолын жайып үлкен куплет-куплет сөз айтып бата беруге де болады. Бірақ жаңағы біреудің бір жұмысын бітіріп берсеңіз, ол кісі сізге риза болып рахмет дейтін болса, міне бата деген осы. Сондықтан бұл батаны жыл бойына алған дұрыс болады деп есептеймін. Тек қана Наурыз мерекесінде ғана емес, басқа уақытта да біреуге жол көрсетсеңіз, ол да сауап бата. Біреуге тамақ берсеңіз, ол да сауап бата деген секілді ғой. Тамаша. Сондықтан осы мерекенің жалпы айтқанда бұл тойдың басы, бүкіл қазақта қаншама тойдың мерекелері болатын болса, соның басы деп есептейміз. Сондықтан еліміз аман болсын деп еміз, иншалла тыныштық аман болсын. Ең басты бірлік болса, ынтымақ болса, аспанымыз ашық болса,
осы нәрсенің барлығы дұрыс болады деп есептеймін. Енді біздің де бағдарламамыз соны таяқ қапты. Енді осы да көрермендерге айтар ыстық ықылас тілегіңіз болса, мархабат, сіз кезек өзіңізде. Рахмет. Мынау бірінші кезекте мынау отырар телеарнасына, басшылығына, ұжымына, осы жердегі журналистерге, өздеріңізге табыс тілейміз. Әр уақытта тілектеріңіз, дұғаларыңыз қабыл болсын дейміз. Жұманың бүкіл ізгілікті сауаптары нәсіп болсын. İnşallah алдымызда жаңа жыл тек қана сәтті жыл болсын, берекелі, мерекелі жыл болсын деп тілейік. Тек қана жақсылық тілейміз, еліміз аман болсын иншалла. Тамаша. Сізге де үлкен алғыс білдіреміз. Шашамаңыздар, аман болыңыздар, мереке құтты болсын.